Атырауда сандық технологияға негізделген алғашқы зертхана іске қосылды. Халел Досмұхамедов атындағы мемлекеттік университетте ашылған зертханадағы жаңа жобаларға 14 пен 20 жас аралығындағы жастар қатысады. Мұнда болашақ ғалымдар мен жас өнертапқыштар лазерлік қондырғыны 3D принтер арқылы жұмыс істетеді. Яғни арнайы компьютерлік бағдарлама арқылы кез келген сызбаны немесе затты өңдеп, соның дәл көшірмесін жасап шығаруға болады. Өнертапқыштар қазірдің өзінде күнбағыс секілді күн нұрынан қуат алатын батарея ойлап тапты. Ал болашақта компьютерлендірілген жылжай жобасын қолға алмақ ниетте. Мы планируем, что біздің жобамыз сандық технологияларға қызығатын жастарға арналады. Бұл зертхана сандық технологияға негізделген машиналарды басқаруға және жас өнертапқыштардың өз ақыл ойырысын дамытуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар мұғалімдердің де оқушыларға сандық технологияларды үйрету кезінде әдістемелік құрал ретінде пайдалануына көмекші бола алады.